Сербия Қазақстанның 2017-18 жылдары Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесіне мүше болуын қолдайды. Бұл туралы Сербия президенті Томислав Николич мәжіліс төрағасы Қабибола Жақыповпен кездесуі барысында мәлімдеген еді. Сондай-ақ ол екі ел арасындағы депутаттық әріптестікті нығайтудың маңызын атап өтті. Өз кезегінде мәжіліс спикері парламент қабырғасында сербиялық үлгіге сай депутаттардың достық тобы құрылатынын айтты.